1958 жылы Қытай торғайларға соғыс ашып, оларды жоюға кіріскен болатын. Бұл әділетсіз соғыста 2 миллиард торғайды жойып салған қытайлар жеңіске жетті десеңіз қателесесіз. Өйткені өздері 20 миллион адамнан айырылып, экономикасы 10 қадам артқа шегінді. Ендеше бүгінгі видеода осы соғыс неден басталды және оның зардаптары қандай болғаны жайлы сөз қозғайтын боламыз. Сәлем құрметті көрермен, Шакамуроның арнасына қош келдің. Менің арнамдағы тақырыптар қызықты болса, лүпіл басуды ұмытпаңыз. Сіздер үшін бір ғана батырма, ал мен үшін үлкен мотивация. 1950 жылдардың аяғында Қытайдың 90% ауыл шаруашылығымен айланысты және оны ары қарай дамыту өте қажет еді. Сол кезде билікте отырғанына 10 жыл болған Мао Цзедун астықты көбейту үшін өрістегі зиянкестерді жою ең дұрыс шешім деп қабылдады. Міне сондықтан ол 4 зиянкес деген заңды ұсынды. Сол зиянкестер қатарына шыбындар, масалар, егеуқұйрықтар мен торғайлар болды. Осы зиянкестердің ішіндегі торғайларды жою ең басты мақсат еді. Бұл ұсақ құстарды жою жоспары 1958 жылы жасалды. Мао Цзедун Қытай коммунистік партиясының 8-ші съезі кезінде торғайлармен күресу қажеттігі туралы халыққа мәлімдеме жасады. Үгітшілер азаматтарға құстар ауыл шаруашылығына орасан зор зиян келтіретінін түсіндірді. Барлық жерлерге торғайларды жоюға итермелейтін плакаттар ілінді. Ал халық болса бұл шешімді қуана қарсы алып, императорды мақтай бастады. Бұл іске Қытайдың зоология ғылыми зерттеу институты да араласты. Оның ғалымдары есептегендей, жыл сайын торғай жейтін астық пен күріш мөлшері 35 миллион адамды тамақтандыруға жететін еді. Сол үшін де торғайларды жою еш зиян келтірмейді, тек астықты көбейтеді деп мәлімдеме жасады ғалымдар. Басқа зиянкестермен күрес нәтиже бермеді. Ол заманда масалар, шыбындар мен егеуқұйрықтарды қырып салатын құрал болмағандықтан барлық назар құстарға аударылды. Ендеше құстар мен қытайлар арасындағы соғыс қалай жүргені жөнінде айта кетейік. Құстар ұшуының екі түрі бар: белсенді қалықтау және пассивті қалықтау. Пассивті қалықтау түрін өте биікте ұшатын бүркіт, қыран секілді құстар қолданады. Ал кішкентай құстар қанаттарын үнемі қағып отырады. Осылай үнемі қимыл үстінде болған торғайлар көп энергияны қажет етеді. Сондықтан сағаттап ұшатын бүркіттерге қарағанда торғайлар ауада ұзақ тұра алмайды. Олар ең көп дегенде 10-15 минут қана ұша алады. Содан кейін құс толығымен шаршап, дем алу үшін қонақтайды. Қытайлардың торғайларды улау немесе қақпанға аулау әрекеттері сәтсіз аяқталғаннан кейін сипатталған мүмкіндікті қолдануға шешім қабылдайды. Олар торғайларды жерге қондырмауды ұйғарады. Ұзын таяқ басына мата байлап шошытып, ыдыс аяқтарды сықырлатып, тағы басқа да тәсілдермен торғайларды үркітті. Кәрі жас, еркек әйелі, бай мен кедейі барлығы көше бойына шығып, байқұс шымшықтарды шошытуға тырысты. Тіпті мектеп оқушыларын сабақтан босатып, айыр садақпен қаруландырған. Сол кезде Пекин қаласы сырт көзге жын ұрған қаладай болып көрінді. Қорыққан, паналайтын және демалатын орнынан айырылған торғайлар ұшудан шаршап, жерге топ-топтап құлап жатты. Олардың әлсіз қалған денелерін таяқпен ұрып, аяқпен мыжып, таудай қылып көше шеттеріне жинап жатты. Қытайлар құстармен күрес шеруін ұйымдастырып, жүлделі орындар тағайындап, өз жетістіктерімен бөлісті. Баспасөз үздік аңшылардың фотосуреттерін үнемі жариялап отырды. Осылайша халықтың торғайларды жоюға деген құлшынысы одан да жоғарылады. Ал сауатсыз Қытай шаруалары торғайдан басқа да кішкентай құстарды қыра берді. Осылайша бар жоғы 3 күн ішінде Пекин мен Шанхайда 900 мың торғай өлтірілді. 1958 жылдың аяғында Қытайдағы торғайлар жойылды. Осы уақытқа дейін азаматтар 2 миллиардқа жуық құсты өлтірді. Ендігі кезекте қарапайым шаруалар астықтың көбейгенін күтті. Расымен де 1959 жылы астық бұрынғыға қарағанда әлде қайда көп жиналды. Бұл нәтиже торғайларды жоюға қарсы болған азын-аулақ скептиктердің аузын жапты. Дәнді дақылдардың өсуімен қатар өрістегі шегірткелер мен құрттар саны көбейіп кетті. Өйткені олардың табиғи жауы ұсақ құстар жойылды. Алайда бастапқыда бұған ешкім мән бермеді. Торғайларды толық жоюдың салдары 1960 жылы пайда болды. Өрістерде шегірткелер саны көбейгендіктен өнімділік күрт төмендеп, елде аштық басталды. Өкімет өз кезегінде шегірткелерге қарсы соғыс ашуды ұсынды.
Бірақ шегіртке торғай емес, оны оңайшылықпен жоя алмайсың. Оның үстіне аш адамдар шеттерінен қырылып, өліктері кезіндегі торғайлар секілді көшелерде толып жатты. Тек қытайлар қырылып өле бастағаннан кейін ғана адамдар торғайлардың алып келер пайдасы өте көп екенін түсінді. Бірақ соны олар тым кеш түсінді. Елде торғайлардың шаны да қалмаған болатын. Шегіртке үйірлері өріске ұшып келіп, жолындағының бәрін жеді. Көптеген ауылдық жерлерде астық таусылып, аштық басталды. Әртүрлі есептеулер бойынша 20 миллионнан 45 миллионға дейінгі адамдар аштықтан өлді. Бұл аштық 50 жылдан астам уақыт өтсе де Қытайда тыйым салынған тақырып болып қала береді. Өйткені бұл кезде адамдар басқа адамдарды жеді, ата-аналар балаларын жеді, балалар өздерінің ата-аналарын жеді. Мыңдаған адамдар тамақ үшін өлді. Мао Цзедун 1960 жылы өзінің қателігін мойындап, торғайлармен күрестен бас тартуға мәжбүр болды. 4 зиянкестермен күрес науқаны жалғасын тапты. Бірақ пайдалы болып шыққан құстардың орнына кенелер жазылды. Ал қытайлықтар торғайлармен соғыста өздерінің ақмақтықтарынан жеңілгенін мойындады. Жағдайды түзету үшін қытайлықтар дереу шетелден дәнді дақылдар сатып алды. Тіпті КСРО мен Канададан торғайға тапсырыс берді. Торғайларға ресми түрде пайдалы деген белгі қойылды. Осы сәттен бастап қытайлар торғайлар популяциясын қалпына келтіруге тырысты. Ал арасында аман қалған құстар барлық жағынан күзетілді. Соның өзінде бұл құстардың саны тек 2 жылдан кейін ғана қалпына келді. Қытайлықтар бұл сабақты жақсы меңгерді. Бүгінгі күні олар торғайларды қорғау шараларымен айналысады. Бірақ арасында азық үшін қолданады десе таң қалмаймын. Видеоны қорытындылай келе, Алланың әрбір жаратқан тіршілік иелері бостан-бос жаратылмаған. Барлық жан-жануарлардың біздің экожүйемізде ауқымды орны бар. Ендеше біздің қызықты бейне жазбамыз осымен аяқталды. Сіздермен бірге болған Шака Муро. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет.